Назарларыңызды жаңалықтар. Ассаламу алейкум, студияда Жамбыл Зинолла. Мақтарал ауданында тасқын су деңгейі түсе бастады. Бұл туралы онлайн брифингте облыс әкімінің орынбасары мәлімдеді. Оның айтуынша тасқыннан жапа шеккен тұрғындардың бәріне өтемақы төленеді. Қазір комиссия шығын көлемін есептеп жатыр. Естеріңізге салайық, өңірде 5 елді мекенді су басып, тағы 5-еуіне қауіп төнген еді. Мамандардың айтуынша судың төмендеуіне байланысты қауіп сейілген. Жеңіс елді мекенінде су деңгейі 2, Жаңа Тұрмыс ауылында 3, Өргебас ауылының кіре берісінде 6 сантиметрге дейін түскен. Сондай қызыл суды азайту мақсатында Жетісай ауданы Қоғалы елді мекенінің маңынан орталық бетпақдала коллектор арқылы өтетін канал қазылды. Су ақырын-ақырын, бірақ тартылып жатыр. Қазір мынау басқа Қызылорда, Тараз және Шымкент қалаларынан 200 ЧС адамдары келе жатыр. Олардың мықты мотопомпасы бар, 100 кубометр. Алматыдағы ұлттық ауланның 200-дей адамы келе жатыр көмекке. Олар мына құрылыс жұмыстарына атсалысады. Елімізде тағы 15 адам коронавирустан емделіп шықты. Алматыда 8, Елорда мен Жамбыл облысында 3-тен және Маңғыстауда 1 адам індеттен айыққан. Жалпы Қазақстанда 1279 адам қауіпті індеттен жазылды. Қазір елімізде вирус жұқтырғандар саны 4205-ке жетті, 29 адам қайтыс болды. Алматы облысында карантинді жеңілдетудің екінші кезеңі енгізілді. Өңірдегі сән салондар мен кішігірім сауда саттық орындар ашылды. Сақтандыру компаниялары ломбардтар қызмет көрсете бастады. Спорттық жаттығулар мен жарыстарды көрерменсіз ұйымдастыруға рұқсат беріліп, туристік нысандар жаңа маусымға дайындыққа кірісті. Алесия Карковская сән салонының ашылуын асыға күткендердің бірі. Бір ай бойы демалған кәсіби шаштарыз бүгіннен бастап қызметіне кірісті. Оларға сағат таңғы 10-нан кешкі 5-ке дейін жұмыс істеуге рұқсат беріліп отыр. Желающих больше. Келушілер қатары көп. Біраз уақыт жұмыс істемегеннен кейін көбі шаштарын қысқартып жатыр. Сән салондарын ашуға рұқсат бергеніне біздер ризамыз. Осыған дейін 42500 теңге алдық. Бұның өзі бізге әжептеуір көмек болды. Сән салондарымен бірге өңірдегі гүл сататын дүкендерді ашылды. Карантин кезінде олардың басым бөлігі онлайн жүйесімен жұмыс деп қиындықты қатты сезіне қоймапты. Негізінен туристік нысандар тоқтап 2 миллиард теңге табысынан қағылған. Өткен жылы Алматы облысында 9-7 миллиард теңгеге қызмет көрсетілген болатын. Және де осы жылы біз жазғы маусым болған жағдайда сол көлемнің 70%-на жетеміз деп ойлаймыз. Қазіргі таңда балалар демалысына қатысты Денсаулық сақтау министрлігі алгоритм жобасында әзірлеп отыр. Бірақ та ол әлі бекітілген жоқ, жақын арада бекітіледі деген ойдамыз. Аумағы 500 шаршы метрден аспайтын тұрмыстық техника сататын дүкендерді қызмет көрсете бастады. Ломбардтар мен жарнама агенттіктер және сақтандыру компанияларда қалыпты жағдайда жұмыс істейді. Ашылған барлық мекемеде дистанциялық режим сақталу керек. Қызметкерлермен тұтынушылар бетпердемен жүру тиіс. Залалсыздандыру сұйықтықтары да орнатылуы қажет. Талапты бұзғандарға айыппұл салынады. Бұндай жеңілдік ауру ошағы анықталмаған жерлерге ғана жасалып отыр. Облыс аумағында ауру ошағы анықталып, карантинге жабылған аймақтар саны азайып келеді. Күні кеше ғана Есік қаласындағы 4 саяжайдан және бүгін Шелектегі шектеу шаралары алынды. Осы аптада Жаркент пен Сарыөзек кенті де қалыпты тұрмыс тіршілігіне көшеді. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Осы Алматы облысында 20 тонна спиртті жасырын сатпақ болғандар ұсталды. Күдіктілердің заңсыз әрекетін Алматы облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің мамандары әшкереледі. 26 миллион теңге тұратын сұйықтық тәркіленіп, тексеріс басталды. Тиісті құжаты жоқ, қоймада сақталған этил спиртіне сараптама тағайындалды. Аталған жағдайға байланысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Шығыс Қазақстан облысында биыл тұқым шаруашылығы ерекше қарқынмен дамымақ. Өйткен аталған салаға мемлекет тарапынан бөлінген субсидия мөлшері артты. Осылайша элиталық тұқым сатып алуға кеткен шығының 70% өтеледі. Бұл елдегі астық көлемін молайтуға ерекше ықпал етпек. Мәселен, өлкедегі ірі ауыл шаруашылық кешені осы қолдаудың арқасында тұқым көлемін 29% арттырған екен. Осылайша оны өткізу орындары да көбейді.
Глубок аудандағы бұл ауылшауашылық кешені тұқым өсірімен айналысады. Бұл холдинг елдегі диқандарды сапалы да жоғары сұрыпты өнім беретін тұқыммен қамтамасыз етіп отыр. Ақылбек Бақытбеков қазір міне сапарға әзірленуде. Ол мына қап-қап бидайды аймақта асыға күткен шаруаларға бүлдірмей әрі уақытылы жеткізуі тиіс. Қайда бар жатсыздар? Ақмола облысына тұқым апар жатырмын. Шаруашылық осы көктемде 7000 тонна тұқым өткізіпті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге артық. Жаңа рекордқа мемлекетті қолдау арқасында қол жетті, дейді бұндағылар. Өйткені бұдан былай элиталы сұрыптарды сатып алу тиімді. Германия мен Франциядан әкелеміз, тұқымды осы жерде өсіреміз, содан соң жергілікті шаруаларға сатамыз, одан өскен егінді сатып алып қайтадан шетелге өткіземіз. Өнім сапасын тұтынушылар жоғары бағалап жатыр, дейді шаруашылық иелері. Оған себеп те бар. Бұндағы егін шығымы ел бойынша орташа мөлшерден 5 есе артық деуге болады. Бізде соңғы 5 жылда 1 гектардан 43 центнерден өнім алып келеміз, ал жаздық бидайдан 50-55 центнер алсақ, күздік бидайдан тіпті 90 центнерден жинаймыз. Өтімі де жаман емес, өзге облыстардан тіпті Ресей сияқты көршілес елден сұраныс жақсы. Ресейліктер талап алатын дән дақылдарға бастапқыда жергілікті өсімдік өсірушілер күдікпен қарапты. Дегенмен соңғы кездері тұқымның тиімділігіне көз жеткізе бастаған. Оның үстіне мемлекет тарапынан бөлінген субсидия жерленген диқандарға ерекше серпін бермек. В текущем году у нас планируется... Биыл тұқым шаруашылығын дамытуды субсидиялауға 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінбек. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 40%-ке артық деген сөз, яғни өте жақсы қолдау. Жалпы өлкеде жыл сайын егін егу үшін 100 мың тоннаға жуық дәнді және бұршақ дәнді дақылдар қажет екен. Олардың сапасы мемлекеттік бағдарлама шеңберінде тегін тексеріледі. Биыл көктемде салынған тұқымның 91% бірінші және екінші санатқа жатқызылған. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Енді шетелден бірер ақпар. Германияда коронавирусты жұқтыру деректері едәуір азайған, өткен тәулікте бұрынғыдай мыңдаған адам емес 685 науқас тіркелді. Алайда ғалымдар ауру белгілері білінбеген адамдар одан көп болуы мүмкін дейді. Бон университетінің зерттеуінше науқастар саны ресми көрсеткіштерден 10 есе асуы ықтимал. Германияда халықты жаппай тексеру жалғасып келеді, бірақ енді оны жаңа тесттің көмегімен өткізеді. Ол 100% дәлдікпен адам ағзасында антиденелерді анықтайды. Азаматтардың ыңғайына қарай Германияда жылжымалы зертханалар ашылды. Енді адам көлігінен шықпай-ақ анализ тапсыра алады. Ал нәтижесі бір тәулікте дайын болмақ. Бұл тест өзімізде Баварияда жасалған. Сапасы жақсы, жаңа стандартқа сай. Қуанышты жаңалық. Тағы бір айта кететіні, швейцариялық компания алдағы уақытта көп мөлшерде тест шығарады. Түркияда коронавируске байланысты қабылданған сақтық шараларын жеңілдетудің алғашқы легі басталды. Енді түрік ағайындар 11 мамырдан бастап шаштараздар мен сауда орталықтарына баралат, тағы қандай өзгерістер енгізілген, әріптесім Меруерт қанағат айтсын. Түркияда соңғы тәулікте COVID-19-ды жұқтырғандар саны 1614 болды. Бұл сәуір мамыр айларындағы ең төменгі көрсеткіш. Сол себепті кей сақтық шараларын жеңілдетудің бірінші кезеңі басталды. Аталмыш кезең қалыпты өмірге оралу деген атаумен жүзеге асып, маусым, шілде, тамыз айларын қамтиды. Елдегі жағдайға байланысты сақтық шараларын жеңілдетіп немесе арттырамыз. Отанымыздың қай уақытта қалыпты өмірге оралатындығын 83 миллион халқымызбен шешеміз. Денсаулық сақтау министрлігінің ережелерін мүдірмей орындасақ, бұл күн алыс емес. Сақтықсыз әрекет надандықпен пара-пар екенін ұмытпағанымыз жөн. Сақтық шаралары 65 жастан асқандар үшін де жеңілдейді. Қариялар аптасына 4 сағат бойы сыртта таза ауа жұта алады. 7,5 миллионнан астам егде жастағы азамат 10 мамыр күні жергілікті уақытпен 11:00-ден 15:00 аралығында көшеге шыға алады. Ал 20 жасқа дейінгілердің сыртқа шығуын ел билігі екіге бөлді. Яғни 14 жасқа дейінгілер 13 мамыр күні, 15-20 жас аралығындағылар 15 мамыр күні қалған жерлеріне 4 сағатқа ғана бара алады. Алайда бұл топтағылар бетперде тағып арақашықтықты сақтауы тиіс.
Спорт кешендерінің ашылуын күтіп отырмын. Ең бірінші сонда барып, салмағымды тастаймын. Биыл жергілікті демалыс орындарына бармақпын. Тынығып, әрі ел экономикасына үлесімді қосамын. Кешегі жаңалық үйдегі атама жақсы болды. Жексенбінің жоспары қазірден белгілі. Атаммен саябаққа. Мәжбүт тұрумен шок іш тұрумыз еткіледі. Ішке кедемедіміз үшін. Бұл жағдай бізге қатты әсер етті. Жұмысқа бара алмаймыз. Күні-түні үйдеміз. Бұл материалдық әрі рухани тұрғыдан бізді әлсіретті. Жаз айларында демалысқа шығуымыз белгісіз. Уақыт көрсетеді. Жеті қалаға кіріп шығу шектеулері жеңілдейді. Енді Анталия, Айдын, Эрзурум, Хатай, Малатия, Мерсин және Мулаға сапарлатуға болады. Сондай-ақ 11 мамырдан бастап Түркиядағы барлық ірі зауыттар мен фабрикалар өз жұмысын қайта бастайды. Бұл ел экономикасына аса маңызды. 11 мамырдан бастап еліміздегі барлық негізгі автомобиль зауыттары қайтадан жұмысын бастайды. Коменданттық сағат кезінде 16900 компания өз қызметін жалғастырды. Бастысы мектеп оқушылары үшін жоғарғы оқу орындарына емтихан сынағы 27-28 маусымда өтетін болды. Бұған дейін білім сынағы шілдеге жоспарланған, алайда ішкі туризмді жандандыру жолында ерте өткізу тиімді болған секілді. Себебі түрік жұртшылығы отбасы мүшелерімен түгелде демалысқа шыққанды ұнатады. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада ел билігі қалыпты жағдайға оралудың 4 кезеңдік жол картасын жариялаған еді. Ол бойынша сақтық шаралары жеңілдетуді Рамазан айтынан кейін бастау жоспарлаған. Мерет Қанғат, Гөкәлпиямен, Түркия, Анкарадан. Америкалық Boeing компаниясы жасанды интеллектпен басқарылатын және әскери мақсаттағы алғашқы ұшқышсыз ұшақты таныстырды. Loyal Wingman деп аталатын аппараттың ұзындығы 11 метр және ол тоқтаусыз 3700 шақырымды бағындыралады. Айта кетерлігі, жаңа ұшақ Австралияда құрастырылған. Компания өкілдерінің айтуынша, алдағы уақытта осындай ұшақтың 3 прототипін жасап шығару жоспарланып отыр екен. Loyal Wingman бірінші кезекте жойғыш ұшақ пен ұшқыштарды қорғауға көмектеседі. Біз бұл ұшақтарды жасауға әзірге 40 миллион доллар инвестиция салдық. Және оны құрастыруға жергілікті материалдар пайдаланылмақ. Испания астанасында дүкендер ашылуға дайындалып жатыр. Себебі елде 7 аптаға созылған қатаң карантин режимін жеңілдетудің келесі кезеңі жүзеге асырылады. Алдағы аптада мейрамханалар мен дәмханалар жартылай ашылып, қоғамдық орындар мен үйлерде 10 адамға дейін жиналуға рұқсат етіледі. Бұған дейін шаштараздар, кітап дүкендері ашылған және де адамдардың сыртқа шығып серуендеп спортпен шұғылдануына рұқсат берген. Айта кетейік, Испания әлемде коронавирусты жұқтырғандар саны бойынша ақштан кейінгі екінші орында, бірақ Пиреней түбегінде соңғы апталарда дертке шалдыққандар саны азайған. Қазір дүкеніміздің ішін жинастырып, зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өйткені келесі аптада дүкендерді ашуға рұқсат беріледі. Соған дайын болсақ дейміз. Венесуэла билігі адам өлтірумен айналысқан екі ақыш азаматын қамауға алды. Ресми Каракастың мәлімдеуінше, олар елге күшпен басып кіріп, президент Николас Мадуроны тақтан тайдыру операциясына қатысқан. Алайда бұл әрекеттерінен түк шықпаған. Ел билігі таратқан ақпар бойынша, олар ақыштың жекеменшік әскери компаниясының басшысы Джордан Гудромен бірге жұмыс істеген. Бір күн бұрын Гудро аталған қақтығысқа қатысты жауапкершілікті өз мойнына алған еді. Қақтығыс кезінде қамауға алынған азаматтардың бәрі қазір елдің солтүстігіндегі әскери базада. Венесуэла. Бір топ террорист Венесуэлаға теңіз арқылы басып кірмек болды. Анықталғандай, бәрі Колумбияда арнайы дайындықтан өтіпті. Және оларға ақыш пен Колумбия үкіметі қаржылай қолдау көрсеткен. Австралия мен Жаңа Зеландия бір-біріне шекарасын ашып, екі ел азаматтарының саяхаттау үшін қауіпсіз аймақ құруды қарастырып жатыр. Бұл туралы Австралия премьер-министрі Скотт Моррисон ұлттық кабинеттің отырысында мәлімдеді. Оған Жаңа Зеландия үкімет басшысы Джасинда Ардерн қатысты. Моррисонның айтуынша, үкімет жуық арада қандай шектеу шаралары алынатынын хабарлайды. Билік өнеркәсіп пен туризм саласындағы 1 миллионға жуық адамның жұмысқа оралуына рұқсат бермек. Австралияда қазір COVID-19 жұқтырғандардың саны 6849 адамға жеткен, олардың 6000-ға жуығы емделіп шықты. We must get
Біз адамдардың жұмысқа қайта оралуын қамтамасыз етуіміз қажет. Егер қазіргі шектеу шаралары сақталатын болса, мемлекеттегі экономикалық белсенділік апта сайын 4 миллиард долларға төмендейді. Өндіріс пен тұтыну қысқарады. Бұл орта есеппен 4 миллионға жуық австралиялықтың апта сайын алатын жалақысына пара-пар. Ал Ресей қалалары керісінше карантинге жабылып жатыр. Жуырда Дағыстандағы Хасавюрт шаһарына кіріп шығуға тыйым салынды. Бұл республикада 2000-дей адам коронавирус жұқтырған. Ресейде соңғы тәулікте бұл дерт 10102 адамнан анықталды. Жалпы науқастардың саны 155000-нан асты, 1359 адам қайтыс болды. Мамандардың айтуынша індеттің таралуы әлі шегіне жеткен жоқ. Мәскеуде соңғы бір тәулікте 816 адам індеттен көз жұмды. Ал қалада коронавирусты жұқтырғандардың саны 80000-нан асты. Қазір шаһардағы саябақтар мен көрме алаңдарында уақытша ауруханалар салынып жатыр. Ел астанасында қосымша орындар әзірлеп жатырмыз. Себебі ахуалы шығып, Америкадағы жағдай қайталануы мүмкін. Соған дайындалып жатырмыз. Өйткені әлі күнге дейін вакцина жоқ. Ал халық тығыз қоныстанған, әрі ауданы кең Мәскеуде қатаң карантин сақтау қолдан келмейді. Жалғастырайық. Ертіс өңірінің 50-ден астам шаруа қожалығы уәде етілген арзандатылған жанар жағармайға қол жеткізе алмай келеді. Себебі дизель тасымалдайтын кәсіпорын операторлық міндеттерін уақытында орындамаған. Дихандар көктемгі дала жұмыстары ұзаққа созылып кетеме деп алаңдайды. Павлодардың іргесіндегі Кемеңгер ауылының ғылыми тәжірибелік станциясы осы көктемде 2000 гектар жерге тұқым себуді жоспарлаған. Басым бөлігін астық дақылдары құрайды, алайда жоспар орындалмауы мүмкін, себебі арзан отын кешігіп жатыр. Көктемгі егістік жұмыстарының басым бөлігі мамыр айында атқарылуы тиіс. Арзандатылған жанар-жағармайды уақытында алмасақ, жұмысымызда кешігеді. Бүгінгі күнге дейін ылғал тоқтату жұмыстарын аяқтап, топырақты өңдеп жатырмыз. Енді негізгі егістікке көшеміз. Дизель әкелмесе, мерзімімізден кешігетін түріміз бар. Биыл Павлодар облысының шараларына 19100 тонна арзандатылған жанар-жағармай бөлінген. Дизельдің 5000 тоннасы наурыз айында, ал 7000 тоннасы сәуір айында берілген. Ал мамыр айында тағы 5000 тоннасы шаруаларға арзандатылған бағамен сатылуы тиіс еді. Алайда операторлардың бірі міндеттерін толық орындамай, салдарынан 50-ден астам шаруа зардап шегуі мүмкін. Вопрос не в том, что он не справился. Бұл оператор өз міндеттерін кешіктіріп орындап жатыр. Бір-екі күнге кешікті. Фермерлер күтуге мәжбір. Біздің тарапымыздан экономика департаментіне арыз жазылды. Мәселені тез арада шешу мақсатында жауапсыз тасымалдаушының жұмысын өзге операторлар арасында үлестірмекпіз. Әкімдік өкілдерінің хабарлауынша, биылғы жылы арзандатылған дизель тасымалдауға 4 оператор тартылған. Олардың бірі жүктерге міндеттерін орындамай, шаруалармен жасалған келісімшартты бұзбақшы. Ал кәсіпорын өкілдері отын тасымалдауды тоқтататындарын растады. Оператордың кеңсесінде таптық, алайда арнамызға сұхбат беруден бас тартты. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов, Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Адамзат тарихындағы ең алапат шайқас екінші дүниежүзілік соғысқа Қарағанды облысынан барлығы 45000 адам аттанса, соның 18000-і майдан даласында мерт болған екен. Өкінішке қарай қанды қырғыннан елге аман оралған батырларымыздың қатары да жыл санап сирек келеді. Қазір Қарағанды облысында 67 ардагер қалған, соның бірі Серафима Пономарева небәрі 17 жасында майдан даласына аттанып, жеңісті Берлинде қарсы алған батыр әжемізді мереке қарсаңында біздің түсіру тобымыз құттықтап қайтқан еді. Ардақ Асылханұлы сөз алады. Здравствуйте, с праздником вас! Гутен нойен май, антердерне победа, турдри победа. Проходите, пожалуйста. Серафима Пономарева 4 тілді жетік біледі. Ана тілінен бөлек ағылшын, неміс және француз тілдерінде еркін сөйлейді. Ал соғыс жылдары әскери аудармашы ауадайға жет болатын. Осылайша оқуда жүрген өрімдей қыз небәрі 17 жасында майданға аттанады. Маршал Жуковтың штабында жұмыс істеп, Берлинге дейін жеткен.
Едем по улицам Берлина. Берлинге жеткенде қанға бөккен көшені жей жастанған солдаттарды көріп жүйегім ауырды. Сол жолғы кескілескен шайқаста тек қана біздің армиядан 648 мың жауынгер мерт болыпты. Сондықтан бұл жеңіс бізге оңайға түскен жоқ. 1945 жылы Рейхстагқа ту тіккен сәттің куәсі болдым. Серафима Пономарева соғыстан кейінде 5 жыл Берлинде жұмыс істеген. Неміс басқыншылары жетекшілерінің қылмыстары қаралған Нюрнберг процесінде ол аудармашы болады. Ал сотқа дейін дерек жинау үшін фашистік концлагерлердің барлығын аралап тұтқындармен тілдескен. Нюрнберг сот процесінде қаралған әрбір іс аса құпия болатын. Біз әр отырыстан соң бұл жайында ешкімге тіс жармау туралы қолхатқа қол қоятын едік. Өте ауыр кезеңдер болды. Серафима Пономарева Германияда тұрмыс құрады. Сөйтіп 50 жылдар әуелі Мәскеуге оралып оқуын аяқтайды. Кейін Қазақстанға келіп 55 жыл мектепте және жоғары оқу орнында ұстаз болып еңбек еткен. Қазір жасы 93-те. Екі қызынан 4 немере, 5 шөбере және 2 шөпшек сүйген. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демеспаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойтыңдағандарыңызға рахмет.